Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡым сәғәте ташурының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың қунағы Россияның ат қазанған Татарстанның халық артисті Исламия ханым Махмутова. Исәнмесез, Исламия ханым. Исәнмесез, Исәнмесез. Исламия апа, сізіне театр сәхнәсіне ураннан кірген кіші деп әйтергә мүмкін. Мүмкін генә түгел, бу тормышташыннан да шулай булған хәл. Иптәш кызына ияреп Казанга кунакка килгән җиреннән Исламия ул вакытта әле 20 яшьлек Исламия Күчмә театр дигән белдерүне күреп, шуннан директор янына кирип, мине артистлыкка алыгыз әле дип ялвара. Әйе. Менә шушы хәлне әгәр дә бүгенгә күчерсәк, бүгенге чорда менә шушындый хәл кабатлана алыр иде микән? Күз алдыгызга китергез әле. Тинчорин театрына сезнең кебек кыз килә дә директорга, режиссерга кирип, мине алыгыз әле театрга дип. Тинчорин театрында бүген нәрсә дип җавап бирләр иде микән? Сәләте булса, бәлкем әйдә сиңелем укырга бар, укы. Әйдә безнең белән эшләп тор, аннары укы диярләргә диярга мөмкиннәр. Чөнки шушы Күшмә театрга килеп керүем бит инде ул минем дөрестән дә сез әйткән сүздән әйтәм. Әле миңа шул 20 түгел 19 яш иде. Мәктәптән бетереп, иптәш кызыма ияреп, Казанны күрергә килгән кеше һәм бик тәттелегем бар иде минем артистка булырга. Шул карап йөргәндә Күшмә театр дип язылгач, Италиям әйтәм. Кара әле, болар бит безнең авылга да килә бу театр, Күшмә театр әйтәм. Әйдә кергек әле, карыйк әле, ниндирәк була икән театр, чөнки безнең заманда бит әле телевидениелар юк иде, радиолар юк иде. Шушылай итеп, өченче этажга күтәрелеп керсәк, анда безнең директор, режиссер һәм партура ул вакытта бит инде бар иде. Барсы да отпускага киткән артистлар, һәм мин инде Далия белән килеп кердек тә, мәйтәм безгә керә торган бер артистка бар иде монда, Мәйсәрә исемле. Ул юкмы монда дидем дә, юк, барда отпускада диделәр. Шуннан режиссер теге килеп чыкты инде, Равил абый, нишләп йөриләр бу кызлар дип сорады инде. Абый, мәйтәм, абый, мине алыгыз әле артисткага дим инде. Шуннан соң Мөхәммәт абый Кәримич тә килеп чыкты инде. Ул да хәзер миңа карап тора. Ул вакытта шул яш чибәр, зифа буйлы кыз икәнсең дип миңа әйтә. Берәр нәрсә эшли беләсеңме соң, сеңелем? Нәрсә, кайсы театральный училищедан бетереп килдең дип сорыйлар булар. Мен әйтәм, мин укымадым. Мин укымаган, мен әйтәм. Мин сезнең янда, сезнең театрыгызда йөреп өйрәнерәй, мине өйрәтерегез, мен әйтәм. Мин беренче класстан бирле артистка буласым килә. Үземне белгәннән бирле дим. Чөнки минең артистның кем икәнен күргәнем юк иде инде ул. Теге соңыннан гына күрә башладык. Безнең авылныкы Галия апа Булатова, менә Камал театрының мәшһүр актрисасы Галия апа Булатова иде. Бар булган. Мин аны күргәнем юк иде. Анда да инде. Яннан соң бар иде безнең Гатлыха Габишагиев. Филармонияда җырчы, ул бик матур җырлый торган иде. Менә шулай артист булыр бу, артист булыр бу дигәннәр инде. Мине кичкенәдән үк имин ашыл сиңеп калган. Исламия апа, менә сез әйттегез, бернинди белемем юк, училище бетермәгән, ялгышмасам, сезнең теге бүгенге көндә урта мәктәпне тәмамлаган аттестаттан кала, һөнәри уку йорты документлары юк. Юк. Һәм сез менә театр ул сезнең югары уку йортыда, театр сезне өйрәтүче дә, шул вакытта, шул заманда сезнең театр җитәкчелеге сезне читтән торып булса да белем ала әле дип әйтүче булмадымы? Кирәге булмадымы аны? Миңа ул вакытта миңа рольләр бирделәр. Кәшеф апа Тумашева, Равил абый эшли иде инде, аны малай эшли иде инде бик килгәндә. Кәшеф апа Тумашева киткән иде, ялга чыккан иде. Алар мине күрделәр дә җырлаттылар. Бейттеләр. Спектакльдә отрывок күрсәттем инде, үзек күрсәттем, чөнки мин нидә мәктәптә эшләдем бит әле, уны бетергәч бер ел инде. Менә шушында нәрсәләр эшли беләсең дип, мин аларга җырлап күрсәттем, бейеп күрсәттем, уйнап күрсәттем. Кырал, нинди кыралда уйный беләсең дип сорадылар болар. Мен әйтәм, мин тальян гармунда беләм, әз генә әйтәм. Һәм нидә мандолинада ул вакытта оркестр бар иде, оркестр
мектепте шушында шығылене тұрған едік. Мене менің бітін ұқуым, бітін институтым, бітін багажым шушы театрда болды. Шынды күшілі артистлар бар еді анда. Парсиннар, Нуроллиннар, тегі ғайлелер білен әйтесім келейінді. Мінира апалар, Сания апалар, шынды күшілі артистлар, Ринат Мифтаховлар, шынды жыршылар. Мене нешіктір мен аларға бірінші келуімнен, бірінші берілген ролімнен өк, меня Аяз Аби Гилашев «Кара көзлі қызлар» деген спектакль кетірділер. Хәм шушында мен «Гүрлер» деген етеме қызны ойнадым, хәм жырладым. Жыр, әлбәтті енді, біздің хәр спектаклі бізді, мен ойнаған деді, жыр бар енді, қазір жыр болмаса да мені жәтейдім. Мені шушылай етіп, мені шушыннан, Мирсәйт Яруленке язған еді, мені шушыннан мені «Гүрлер» деп әйті башладылар енді. Аннар енді, Кәшиф апа, сен бекті не екенсің, матур жырлайсың, әйді мені «Дұлқынына тирен көл» деген Қадыр Даянның, башқырт әсәрі енді ол. Аны қойдылар, хәм анда мені «Негегіне іркәм, сендегіне екен, сендегіне екен күмілім» деген жыр бек матур жыр берділер енді. Хәм шушының біле «Фейрузе» деп әйтелері еді енді оған исімін. Зәңгәр қызлы «Фейрузе» болып қалды мұна шы. Хәр бір жырның исіміндегі, жырдағы герой исімі білән сізді ота бірткенлер. Шулайда, Ислам епа, мұна профессионал дәрежеде деп әйтегенде, үсіш жырында сізнің артист боларақ та, режиссер, драматург боларақ та, мұна шушы хүнәрі білімнің жетін кіреме өзін сіздірейді мі, әлі бар еді мұл? Мен ешектір мұна жеңіл кіріп кеттім. Мұна Құдайының рахметі театральный училище бітіріп келгендерге қорағанда, мен ешектір жеңіл кіріп кеттім. Әйтселер, әйтелер еді енді, ғуп кішекілі, әйткен әр бірсін сіңдіріп тұрғамын, режиссер әйтіп тұрап еді енді. Енді бізің бет Рауил Аби педагог, құтушы, режиссер. Аннан сұң енді Кәшхиф апа енді, аннан тегі үш ай менің біле занимасы еттім енді. Шында мені оның біттін әйткен сөзлері қазірді, қатірді. Аннар енді кетерге ойлап жүрдім мен, ұқырға. Менің білен ұнетірған Илдос Валиев, Камал театрында менің партнерім ұқырға кетті. Мен де кетмек шейді, мен енді үш ел үшінде, дейді, ол вақытта бі 4 жылға біргін алалар еді, 4 жылдан 4 жылға еді. Әйе, ұқырға. Әйе, үш ел үшінде мен енді тамашлашыға, ауыл тамашлашысына, қазан тамашлашысына белгілі бола башыладым. Шынан Аравил Томашов мен Аравил Аби бұлай дейді енді. Исламия дей, неге кетесің енді? Шынки тіп ролерді мен едім, сен бар-бар бізге қайтасың бетті. Сен әл мұнда көбірек фойда кетіресің дейді. Тоналасың. Анар енді Халил келіп кірді. Халил келіп кірді, біз шушы жылны. Хам ғымірлікке бейлеп қойды театрға. Екі ай ішінде біз аның білет танышып, үйленішіп тәп қойдық. Міне, бітін ұқымауымның сәбебі ғайләлі болып қалдық енді. Міне, ғайләлі дегеннен Ислам епесіздің бет, міне шушы Көшмә театр директорына мені артистлыққа алып кіргіз әлі деп әйткен сөзігізден соң, сізге бет әйткенлер артист тұрмышы бет ол бек ауыр. Сіз анда әйткен сөзлеріңізін әлі де қатырлейсіз мі? Қатырлейм. Ирда керек түгіл, фатырда керек түгіл, оқшасыда керек түгіл артист қына болым деп. Әмі тұрмыш үйте башлағаш барысы да керек болғандыр. Шушы директоры біз әйттір шыл, сіңілім қайтып әті әнеңнен сұра, сен бейға шадың дейділер, қайтып сұра әті әнеңнен. Артистің бетті ақшасы да еуғаның дей, кеуге шығалмейсің дей, фатиры еуқ дей, ғымыр бойы елда ереттірған театр бұ дей. Абы, мені алығыз енді зенғар үшін, мені ақшада керекмей, мені квартирда керекмей, мені ерде керекмей, менің бары тек артистқана боласым келеді кеп, менің ялваруым, әрсізлігім, мені бая әйткен сөзігізге, қазір шушы заманда, мені бар әлі бір әржерге шушылай сұрады істелер, алай бұлдыра алыр едім екен, или яратқан қызметіңе шушылай тілек бұлсағына шлиғылатырғандыр деп өлемін. Міне, сіз
55 жылдан артық театр сахнасында. Биыл 55 жыл бола. 55 жыл бола. Субханалла. Міне, Исламия апа, айтылар бит, кіші бір орында ұзақ отырса мүклене башлай деп. Міне, бұл сөзлер ижат әхліне, ғумен, театр, сәнғат кішісіне не дәрежеде ол туры келе деп айтым менде, һәм ижат кішісі бір орында ұзақ отырып ол мүкленерге мүмкін ме? Мен олай деп айтмас едім. Өзінің яратқан қызметіне тұғырлықлы болған кіші мүкленмей ол. Әгер де өзіні яратқан, мына бит енді көшме театр болған, ол бит кішіден кішіге фатирға қонып, районнарда барып, шәһәрләр бик аз ләгәйді бит енді. Бұл бит енді көшме театр болғаш, трактор шаналарына, от шаналарына, беларусларда отырып, ауып, ерген вақыт ауып та біттік енді біз. Әмелекін, мына ниндейдір шушы, біз мына ауыл клубларына барғаш та бит, біз аны ауыл клубы деп ойнамайды. Ол біздің театр бинасы шекілі еді, һәм біз онда капрон, яғылмаған клуб болса да, капрон керге екен, капрон кедік, мына грим салырға екен, гримін салдық. Біз бір вақытта да мына татар тамашашысына хиянет етмедік. Һәм мүкләнерге мөмкинлек тә булмагандыр дип әйтәм. Менә мин Марсилә абыйдан сорадым инде, укымауның сәбәбе ничек дип әйтәм. Мин әйтәсем килә, укысы килгән вакыт булды. Ну, ну киде булмады инде, аны балалар булды инде. Шунда Марсилә абый әйтте бер генә сүз. Исламия баршылма. Театрда 3 ел, 4 ел менә йөри икән. Аның Рабғы Шейда артис болып тәйінді шушында деген сізләрі бар еді енді. Бік оқисы келді дә бет енді, анарысын мұна болмады енді. Ислам айпа, мұна сіз болашақтан артис болырға қиялануны өзіңіздің нешік аңлатыр едігіз? Ол сізнің көңіліңіз дәме? Ол сізнің бірер өрнек шәхістігіз, кумиріңіз болды ма? Ғойледен келді ма ол? Мына бұл тілек. Бұл менім әті әнеем бік матур біздің жырлылары. Әті бігірек дейінді. Әті яғымнан біздің бабабыз бік матур жырлаған, аның әтісі бік матур жырлаған, әтісінің бабабыз дейінді, тегі бірінші баба енді. Бік матур мұңлы жыршы болғанар ауыл дейінді. Аның сіңілісі де Нажия апада бік матур жырлаған. Міне, нендейдір әті қояғына барса да, әті енді мәжілісте бірінші еді, сабан тойларда бірінші еді, бізді ерті алып үрі тұрған еді енді бара еді. Шушынық білен, біздің нәсілімізді музыкалды нәрсері білен, абы гармонда ойнайды, аккордеон әті алып қайтқан еді, талиян гармон, апа Асани апа менен бик матур, нешік деп әйтемейді, талиян гармонда ойнайды, гармонши Сания дейлері, бик матур сіңілім, роза менім шиғырлар сейлейді, бик матур еттіріп, жәлейлер ұқығанда болашақтан ойнайды. Мене нендейдір ол артистқы болу қиялы менім. Мене кішкінеден әйтеміш салымға. Шул мұхитті өскәш? Әйе. Теге ұрамға шығып басқаштан ені бастыра болғанларда, көрші жігітләрі бетінде абылар гармония екенде, мен тек сілкініп тұрам екен. Мене шушы ярату ол менім. Толық мене гіл башқа әйбірді көз алымада кетір алмады мен. Болсам бәлкім ұқытушы болған болар еді мен. Қалған бұлсам енді, ауылда қалған бұлсам. Әмелекен мені мұна шушы артистлық қанері жиңді. Мұна біз әйтә біз артист сәхнеде роліні ойны деп. Әйе. Ондан тағын екіншісі бар, артист сәхнеде шул роль білен еші деп. Әйе. Мұна роліні ойнау білен сәхнеде ешу арасында нен дәрежеде айырма зұр. Хәм сіз өзегіздің театр тарихында 100-ден артық роль башқарған кіші, сіз рольлерінің барысында да еші алдығыз ма? Менің бек яратқан рольлерім көп. Шынки біздің бәхітке, біздің язушыларымыз, драматургларымыз болды, композиторларымыз болды біздің ешілікте. Бұны әр бірсін санап кетірге бола, деге, Илдар Абей Юзеев, Туфан Абей Мингнуллин, Қояз Абей Ғилажев. Хәр бірсі
шунди итагатли шулхатли матур иттерп китерп бирелер иде язып нилерни пьесаларын. Хәм без укыгандык, менә бу минем рул дип утыра идем мин. Менә миңа язылган шикелле. Хәм диге Аяз абыгылар безгә Халил белән ике безгә махсус Сары чәчәк ата кем багыш дигән спектакльдә рольләрне атап язды. Халилнең исеме калды Халил булып. Мин Крәшин кызы Анна булдым инде. Анна ниде Халилгә үз исемен калдырды. Менә шушындый авторлар, Сара Пасадыковалар, җырчылар, композиторларыбыз, диге Мәсхүт абый Имашевлар, композитор бит инде. Һәм бик күп башка әйтә санап китсәм бик күп бит инде. Менә ниндидер безгә ярдәм итүче авторлар, режиссерлар һәм безнең режиссерларыбыз да шушындый булды. Мин Марсиль абый белән дә эш спектакль уйнады, эшләде, мин безгә килеп эшләде ул Ташкыннар, аннан соң Слуга двух господ, Ике хуҗаның хезмәтчесе, һәм дә инде әниемнең Ак күлмәге, Шәриф абый Хөсәйенов, нинди автор, нинди матур пьеса бит. Ислам апасының әйтәсегез килә, артистның рольне уйнавы яисә сәхнәдә шул роль белән яшәве режиссер һәм драматургларның иҗат җимешеннән дә тора. Алар тәңгәл килүләре. Режиссер, автор һәм артист туры килсә, ул уйнамый. Ул яши, ул аңа бирелгән менә. Менә сез бик күп авторларны атап киттегез, безнең классик авторларыбызны. Шәхсән менә миңа калса, сезне тамашачыларга шулкадәр киң күләмдә, киң масштабта таныткан әсәрләрнең берсе ул Илдар абый Юзеев пьесасы буенча куелган «Кыр казлары артыннан» спектакле. Аңа җырны язган Мәсхүт Имашевның күе ул чын мәгънәсендә менә халыкныкы булып китте. Аны хәтта менә халык җыры дип әйтергә мөмкин. Әйтегез әле, менә бу җыр җырланмаган булса, бу спектакльдә дип әйтегезме, бу спектакль шулкадәр уңышлы булган булыр иде микән? Һәм дә икенче сорау, әгәр дә бу җырны сез башкармаган булсагыз, ул шул дәрәҗәдә күтәрелгән булыр иде микән? Монда нәрсә әйтәсем килә. Аны миңа биргәндә миңа 35 яшь, 55 яшьлек хатынны була бит инде ул Ясминә, миңа бирделәр 35 яшемдә. Мин әле үпкәләдем Равил абыйга да. Равил абый, мин әйтәм, нигә инде сез мине болай тиз картайтасыз, 55 яшендә хатынны бирәсез инде. Юк, Ислам әй, ул сиңа тәңгәл килә ул ди. Бик ди, әйбәт булачак ди. Менә режиссерларның да артистларны белеп рольне бирүе бик әйбәт. Шуңа күрә теге ансамбльный спектакль булып чыга. Анда дөрестән дә Равил абый белән бик дуслар иде бит инде, Илдар абый да инде бер-берсен аңлыйлар. Һәм мин инде миңа Хәлил партнерым. Анда Хәлил әле мактанып та җырый гел әйтәе. Ул мин шулай уйнаганга Ислам әне шәлил. Мин уйнаганга шулай иттереп, Ислам әне шәлилләр дип инде. Ул Имашев җырны язып китерде миңа инде. Беренче ничектер миңа читенсерәк кебек ие, әмма ләкин ул ниндидер менә шулай. Ни, халык аны менә беренче уйнаудан ук, беренче спектакльдән ук шул хәтле үзене кабул итте ул әйбене. Алар инде бездә карарга дип уйлыйсыз. Хәзер карарга икенче авылга да бара торганнар иде менә. Ни дип. Сәбәбе нәрсә? Менә мин бәлкем башка кеше уйнаса да әйткән булыр иде, барган булыр иде. Әмма ләкин менә безнең шушылай тәңгәл килүебез, аны аңлап җырлавыбыз, Хәлилнең шушындый хатынны менә тартып ала бит ул. Яраткан җегетеннән тартып ала, теге сугыштан кайтып инде, бу алданырак кайтып инде. Менә шушындый бәлкем башкалар да матур уйнаган булыр уйнар иде, әмма ләкин ул Ислам янеке булып калды инде. Бу җырны бит менә шактый күп кеше җырлап карады сәхнәләрдә. Әмма ләкин сезнең башкаруда ул барбер халык күңелендә сезнең башкаруда керде. Һәм тормышта сезгә бу җырны җырларга туры киләме? Сез җырлыйсызмы? Мин әлегә кадәр аны кая гына барсам да, кайда гына булсам да, ул җырны миннән сырыйлар.
хаманда инде. Инде мен көп жырлар жырладым. Әмме лекин барыбер мына ул жырны сырый, халык сырый. Чөнки мына хәзер безнең яшьтәге безне караган бабайлар бит инде. Теге мына мәчеткә баралар бер көнне дә. Мине танып алдылар да аркамнан шәбәкле ике бабай. Ясмине, Ясмине дип. Шуңа мына кешенең халыкның күңеленә кирип калган. Чөнки аны мин уйнаганлык белән драма театрында барган әсәрне җырчылар бит алар. Бөтен нәрсесін біліп, нотысын біліп, яқшы етіп жырлай. Профессионал етіп жырлай енді. Біздің ол халық шаңырақ. Халық шаңырақ бола. Не үшін? Біздің театр, біз енді ғымыр бойы кіші арасында болғандық білем. Біздің театрны ғади театр деп айтарлар енді. Халық шаң деп айтарлар. Халық шаң театр. Иә, халық шаң. Ислам епі, әгерде сіз халық гіл сұрай дейсіз ол жырны. Біз сұрасақ мына бүгін студияда бір куплетін. Енді алайық жырлай алмамын енді. Сіз бүйтаны ғұмірге тірі тауыш білен жырладыңыз? Йоқ, тірі тауыш білен жырладым. Оны мен жаздырдым енді қазір. Неге? Магнитофон енді мен неге әлі мына біз Финляндияларға да бардық. Анда да мен жырларын жырлап қайттым. Жырладым. Теге Ленинградларға келіп қараған болғандар теге заманнарда енді. Шушында не сұрадылар, онда да барып жырлап қайттым. Балалар елік сұрайлар, балалар менен. Кішкенегіне балалар. Қаян, енесе, әйтесі болған екен. Опа, қырқызларын жырлайлы дегеш, мен аларға бүгіліп. Қырқызларым ордынан ұшар едім тартынам деп, деге балаларға да жырлап көрсетті атырған еді менді. Қазір енді ол матурлықын бұзасым келмейім. Сізге әбетінде көшме театрда жырлы рольнәріні баштарақ бергендер, біз енді бұл қапта айтып кеттік. Мұнысы не үшін екенлігі оңлашыла. Сізнің міне өзігізнің жыр сәнғатынан кету тілегі ұянмады ма бір қойшанды? Мен аны ойламадым. Ол тұрда ойламадым. Мен шынке мен мәжуші театрға келіп кірдім де, шында шымдым да. Неге филармонияға барып қарамадым екен деген ойларым болды ғой менім. Но енді әйтеміш, ана шушы Халил мені тұтқарлап қалды енді. Міне шушы театрда тәпленірге, тәплендік біз шушы театрда. Міне қызығыз Ләйсен. Әйе. Ол бет театр сәхнәсінен эстрадаға кеткен кіші. Сіз аның міне бұл адымын неше қабыл еттіңіз? Хәм эстрада бит ол ғұмірлік болмасқа да мүмкін. Театрның енді не қадар ұзын ғұмірлі екенін сіз өз мысалығызда испатлап, росап көрсеткен кіші. Ләйсен театр сәхнәсіне кері қайтырға мүмкін деп санайсың? 8 жыл ішледі ол театрда. Аннан соң ол бит бойлы неде рольлер жігітлеріміз кішкене бойлы. Режиссерға өп келепті, әйттей кәнәлі біздің Рәшіл Ғалешқа енді. Ролер болым жоқ беттеге шейінді. Юқ бет мені партнерлар сұрады бетте екен. Шуынан әйті, енді ол бік сағынау ярата, қазірді театр анарға мені шушы ана кинолар, нелер, нендейдір қызықлықлар таба ол шушы театр дүниясынан айылмасын үшін. Меңа да енді жәлләдім енді де бет. Мені жырлап кетті ол, аны ярата башыладылар. Бейіп жүрі, яратып жүрі, ақша жүріп жүрі башылады. Шуынан енді ол, мен барыбір режиссерға да, Ғалешқа да айттыңды ол. Мен барыбір өзімнің театрыма қайтам деп. Шынке ол, яш шағынан, 3-ші класта оқығанда Туфан Али Мингнолиннің біз бет ауыл малайларында Ербатырыны ойнап жүрі еді. Солай спектакльдерді ойнады ол. Аны Өзбекстанларда да ойнадық емес өнерселі. Уфаларда да бек яратып енді өзбеклер аныға істеге жемішлер, берелер, келалап, келалап. Міне шушындай қызғаныш болса да, әмелекен бір театрда көп шілеу оңайсыз бет ол. Мені ирің шында, екі қызың шында, кеуің шында, аларға нендейдір зымышен ясаларда мені әлеге ол. Шыңа көре Лилия Ләйсен енді ол
былай дейді ол, оқылы фикір жүртті шекілі меңа. Мені мен қоя керек, шында мен барып тұрам, дейді енді. Апа, дей, апа қалсын, апа шілесін, менім нейді, дейді бәйтті енді ол. Апа тұрындар сөз шыққан екен, Лилияны не үшін баштан оқ театр училищесіна бермәдігіз? Не үшін ол физика факультетіна оқырға кірді, Урау юллар аша сәхнаға келе? Білесім, біз бет енді... Шол қиын сыну ма, мен ол тігі театрда... Қиын сынудан түгіл бұл, білесім ме? Башқа юлға кірді ме? Біз гіл 12 айының, 9 айынғына бет біз гастролда үрдік. Үш айынғына қазында яшедік. Балаларына біз дұрысың әйткенде, әлі рахмет, әті әнелерді, ала бет 4 яшына қадар Лилиясы, оның ауылда өсті. Біз аны детсадқа кір вақыт жеткешкені, бөлме берекешкені. Детсадқа кір вақыт жеткешкені көрдік деп айтасыз. Ну, қайтамыз енді, азапланып, ай сайын, әлкеге, юғары әлке ауылында бет енді өсті, менің әнелерді өсті. Шуңа көре, бек ауыр, юлда ерулерін, біз бек еші-еші тұра-тұра, ері-ері аңнадық балаларға, бұнды ел керек түгіл деп. Лилия біздің музыкальный училищеда да оқ неттенді өзінің берген еді. Анда оқыды, аны әйбәткені слухлы, анан саңы прекарсерваторияға скрип қалғаннары өзі біздің үйді тұрмау сәбәпілі, біз аны қарай алмадық. Скрипкада өзінің педагогы, өзінің скрипкаларын берді. 100 елға бір тұры келе бір бұбала деп, шұл қатлы аның слухына шақ қатты. Ауылдан Халилдің әнесін алып келгенше енді әнкейді. Бізді тұра бетінді, ауыл қаршығы. Теге бала қайта да скрипка оны, теге әбен бош ауырта, барылы қызы, барына туалетқа кіріп өнел. Дейкен. Шонан енді екінші класына әйбәткені бітіргені, Тілмір мәсін дейді, біз Проспект Ибрагимда тұрамыз, ерілге консерватория, преконсерватория, ненде ерақыл вақытта мандай транспортлар жоқ еді. Біз де енді ярар әйдаға дегіне мәктепте оқысын дейдік. Хәм әйбәт оқыды ол, тегі 4-5-ліге ғана оқығаш, математикадан күшілі болғаш, әйді университетқа кірсін әлі деп бердік. Ну, мені тұра-тұра, бар-бар өзіне кірді. Алма ағашыңнан ирақ түшмей. Әне де, менім үшін бұғы 4 курсы бітіргеш бетінді бұл. Әне менім үшін бұл ауыр, деп, әнеге қойтқыш жылаған. Әне еткен, мен қойтқыш әйті, неге де сенде Лилияны жібермесің, театральный училищеға де. Мен сізіне 2 қызыны жібердім, 2 қызымны да де. Русия бетінді. Матай Әді сізді өзігіз артист болып та, нек балағызына артистлыққа бермейсіз дейділер. Шоннан мен қойтқа шейттім, Лилия қызым дейдім. Бар, кір, кір алсаң, өзіңнің ератқан қызметіңе. Мен бір кім яна да бармайым, сүйлешмемді, әйтмемді деп. Бала қайым шол өзі үйреніп, Илдар курысында, ұқыдыңды ол, Хайроллен курысында, мен әшушында барып кіріп, Ене кіргенде, ярар кел театрыны училищеға қорап қарармын деген. Мені шошындан екінші көріс қалдылар аны. Мені біз татарда бір мәкәл бар, бір қазанға екі теке башы сұймей деп. Мені бұл ұшырақта бұл мәкәліні біріншікті сізге қората етіп бұл мұй ғойлеге. Сіз ғойле династиясы театрда өзігіз мәрхұм Халил абай ол вақытта. Екі қызығыз, күйеуіңіз. Сіз Мұны неше қабыл еттіңіз, бұл біне шулай бұлырға тиеш кебек едіме, бұл язмыш едіме, бұл ұшырақлы қәл едіме. Нешікті болса сіз бейіләген сіздір бейтінде ана? Мен бұлай дейдім енді, Халил білі әйтәйдік енді. Бала кімні ярата? Яратып шығасын мұ қызым? Артист ғырынан ауыр бетінді бәйтем. Бірнеңді перспективісі ең. Өзі бізден біле біз бетінді. Әлі біздің заманда квартирлар қыт күтіп тұрдық неше жылылар. Шират бар еді. Сұшында, әгер де кеуге шығасың екен, меңа зарланып келмегіз. Иріңіз білен тұрығыз. Бізге зарланмағыз.
Мене узин сойлаган язмыр, ана Туфан абинің әйтмішілі енді пьесасында. Узин сойлаган язмыр. Теге башта енді аларда апшырет седатырдылар. Мене Алланың рахметі қазір Аллаға шыкір. Бақшада бар, иде бар, квартирларда бар. Мене нешіктір үзлерінің сойлаган кішілеріне шықтылар алар. Ислам епі, сіз шын мағнасында мене Тотар театры үшін қабатланмас, уникаль шәхіз деп әйтерге мүмкін. Міне бір табыш бақ бар бит, комбайн торында ура суға жилгере, өзі тиеп жибере. Міне сіз шул табышмақтағы комбайн кібік, міне өзіңіз бітәлі артист сәхнеде ойнисыз, соңырақ режиссер боларақ сәхнеге пьесалар қоясыз. Бірінші әсәріңіз Ялғышмасам, Яшлік Хотам, Юрек Ярам, бу Данил Салихов пьесасы. Ул вақытта шлеген режиссер Дамир Сиражиев. Не ішін сізге бұл спектакліні қойарға бері? Мен, біне, шушы сәлетім болғандыр енді ол менім. Біне, бәлкім режиссерлық қауқырға кеткен болсам, бәлкім режиссер болған болыр ем. Гіл тәғдім әйтіп тұрайды. Міне, мұны бұлай тегелі. Яғни, репетициялары барышында сіз ғын режиссерні талқып тұрдығыз енді. Неге, Рауіл абиға да шылай дейді мен. Кім біле шілесемді? Міне, бұлай ирақ шілегелі, бұлай ирақ шілегелі. Міне, бұлай бірақ матуррақ болмай ма? Бұлай ирақ яшырақ болмай деге шынды. Әй, шыл, әй, бәт шыл, деп тәғдімні олалар. Шай спектакль әзірлейбіз, машина-машина, жеттің менің башыма деген спектакль. Шушында әмейдәменді, үйретіп тұрамен. Исламия апады, сен бік үйретірге жаратасын. Мәмін әді, бір ешті, кімәлі автор, Даниил дей, не кетірді, пьесы дей, қойып қаралы шушыны дей. Мен айтайынды бұл. Шындасын... Ол сізіне сынап қарар үшін айттым Ярар дейм, қолыма алдым. Менде бетінде мишәр яғы бары бар. Әрсі дейлер бетінде мишәрлерін енді. Шындасын, алдым да қолыма. Ярар мейті? Әммәләкен сұңынан құрықтым. Мен мұны алдым алуын, нешлерімін екен дейм. Әммәләкен... Көз құлқа қолышты дейлер бейді. Шушылайды біз аны шлеп шықтық. Артистларының да нелерін, шәплерін алдым. Олы тегі сәлетлі артистларыны, тегі заслужный артистларыны. Алар да шыннан да беріліп, шушында Қалил, шында Дасаевалар, Темірлер енді, Асфан Зиярова. Алардан неде бір тулы әсер шықты ол. Шында матур әсер болып қойды. Аны күтмегенде, ойламағанда. Бек оңышылы болғаннан сын, анар енді мен резидекей деген спектакліні қойдым мен. Анар менің аты барының дәрті башқырт әсері қойдым. Шошындан кетті. Анар енді пьесалар үзімді әзірек яза башладым. Мені пьесалар яза башладым дегеннен, режиссерлар сіз қойған спектакльләрді нешік бейәлейді? Хәм мені енді сценария, драма әсерлері, Яза башлағашынан, оларға неде да бұлса профессионал деп әйтігінде, драматурықлар, язушылар тарафынан неде да бұлса бейе берілді ме? Хәм сіз алардың ұңышы, хәм ұңышсыз болуын нешек өзегіз шамаладығыз? Мені шушы біне, енді біздің бейті анарысың Загедулин, біздің Рашид Загедулин, біз не келді, енді режиссер келді. Хәм ол мені әйтті, менің әсерін оқыдым Тұрмышта ауылларда еріміз бетінді. Ауылда ергәш құнабыз. Хәм олар бізге селейлер, неңде фажиқалары болған. Әне сен бет менің біргінем деген әсер ол менің Арша районында. Нені Афғанистаннан ғұрып біле қайтарғанлар, әмәләкен ол есен бола. Мәне шушы, нендедір мені әттерігіш жеберді. Аны бір режиссер қойар деп, ойлады менді мен Рәшид Ғалишті, Рәшид әйтай Исламия пады. Сен өзің Язғансың, сен аны меңі қарағанда аңнисың, сен өзің қойып қара үлідеп, ол меңі шушылай әйтті. Мен енді шулай өзімше үшләдім. Хәм ол спектакль менің қойларда ғана болмады енді. Сүретіне азияларда да, Тімен, Урал, Сібір, бітін яқыларда еріп қайттық, ол 13 жыл барды. Аннасын енді нені... Яғни аның сәхнеде ұзақ баруы, ол енді өзі ұңыш
Бұл болуының бір белгісі деп айтасыз. Мен режиссер менен мен шушындай добро беруге, менге хайр фатиха, менге фатиха беруге, менге инде нендер этергеш ясады. Андан соң мен нені махаббат чишмесі болған хал, ол да инде мен 12 жыл сахнада. Андан соң инде көресім келген иде деген пьесаны яздым. Асында Рашид Гали Исламия апа өзін қой дейді. Анда мен әлбетті анардан енді не сұрадым. Деге, міне, бұл жері нештетем екен, кенеш, кенеш, нештетем екен. Деп, ол мен өзінің кенеш, ақылы кенешлерім берді. Енді міне көресім келерген деген спектакліні шыледім. Анда да енді өзіме қойырға тұры келді. Хәм, міне, Аллаға шүкір. Бек әйбет, бек матур бара. Аның білен біз Абхазияларда да мұхаббат шешмесем, көресім келген деген спектакльлер білен бардық енді. Хәм менің мұхаббат шешмем телевидениеда жазылған, Аллаға шүкір, міне енді нейім көресім келген еді деген спектакльні де жаздырасым келеді. Алла берсе. Алла берсе. Ислам апа, міне артистінің бәхетті режиссердан дейлер. Сіз өзіңіз жазасыз, өзіңіз қоясыз, өзіңіз ойнайсыз. Сізге енді мында бәхет іздесе қолмаған кібі керек. Әлі олай жоқ түгіл ме? Түгіл. Ол бет енді нәрселі. Мен міне режиссер шілінде енді яш артистлар келділер. Илиялар, Ринатлар, Сафия Гүлгіналар. Олар бұш жерейлер, артистлар бұш жергенден ендейдір, міне күңілім білемеген ендейдір, ердем етесім келді, шлеп болмасым алар біле ендейген сөзде болды. Менің язуының да, міне пьесалар сирегее башлады. Туфан абе күшті, неге, Камал театрына көбірек біре башлады. Аяз абилар кетті, Айдар абе кеттілер. Міне шыңа көре, сиық-сиықына әсерлер келе башлағанда, тұқтәлі менде бұлар хәтлігіне язалам, бет сәхне кішісі бет мен деген ой келді ол. Менің өзімні режиссер да демейм, язушы да демейм, ол менің өзімнің көңілімнен. Көңіл халәті, тілегім білен, мен барсында ішледім. Исламия апа, міне, сіз өзіңіздің есімдегі ислам сөзі, аның динге мүнәсәбәті болуына иқтибар етейдіңіз ме? Не үшін сіз өзіңіздің есіміңізді бір интервьюда нешіктір қотлаулы ауыр есім ол деп еске аласыз? Білмейлері ол Исламия деген есім бик сирек оны. Аны менің үгі әбей, әтенің үгі әнесі қаждан алып қайтқан. Мен кішкене шақта құршақ деп жүргендерін кішкене шақта енді мені. Зеп зәңгер көзілі болған мен енді. Зәңгер атлас көлмектегі берген ол әдей. Шыңдан мен ол Исламия деп есім құшқан. Хазайқыларға Исламия деп әйтейдім де білмейлер. Анлар аңната башладым. Мен әмейтем, нешік ауыр болсын енді. Дейіні біз Ислам. Шыңдарға иәбет енді мәйтем демейді. Мен шошлайтып Исламия болуыма неге хажға барғашта әліпі хажға да барып келдік бет біз. Алланың рахметі бізге Шамил Зинурышбек зор бөлек шлеп қалдырды. Алты артист Камал театрынан Айдар, Ларинда Юнуслар, Мәсхуд енді мәрхөмінер, Халил, мен, Наил Шайхиддинов бірге бардық бет енді. Ол бөлек ненің королінің шақыруы бойынша біз бардық. Деге қунаққа. Бізді полицейскеларыңа жүрттілер енді. Дәрежәлі қунақ бар ісім. Дәрежәлі қунақ. Толкі дәрежәлі қорқатырған түгілдейіп, мені Шамил Зинуш бізді шылай жібергені. Хәм бікті бітін дүйіні қажының нелерін ирен бардық енді. Йылаларын. Йылаларын, әйе бітін нәрсесін өтеді. Аллаға шүкір ташындар ғыттық, барсында шылап қайттық. Міне шыңға көре әйтесім келген, ол нендейдір қалет мені міне шақырған көресін. Мен ан түшімді күшкіне шағымда түгіл Халил Бетра башылағаш түш көргенім, алтын қапқа көрдім мен. Алтын қапқа. Ей Халилні жилкеме салдымдаймыш. Қыш күні сирәп барам Халилні. Халил бара алмай. Барабыз азыр. Шушыны қажда көрдім шушы ішікні. Анда неде
пайғамбарыбыз ята тұрған неде, сонда алтын ішік, қар әлім айта, мен мұны бет көрген едім бет деп. Мен сондай ғажапсындым, нендейдір нем болған көресінді, тартылышым болғандыр деп айтам. Мен хош дегеннен, хошға барушыларының қойбірлері, мен шул хош сәфәрінде бақылыққа көшсем еді деп қиялланайыма. Қойбір артистлар, соңғы сұлышымны да сәхнеде оларға риза деп әйтушілер бар. Сіз өзіңізге шунды жазмыштылар едіңіз ме? Мен нешік деп айтам, мен Халил тілемесе де соңғы сұлышы сол сәхнеде ойнағанда кетіп барды. Бетінде шушында әллә нәрсе болды, әлі менің біле деген сөзі болды ақырғы. Сәхне артына алып шығып салдық біз ана. Мен енді Халил Халина қолдырға язмасын, давлениесі кішілі болды бетінде аның, давление білен. Енді моторғына, мотор етіп, ұлығайға ішітті бетінде, моторғына сәхнеде болуын, әлі шләп ерейбіз бет, әлі Аллаға шықыр ролләрі біз бар. Шыңа көре, анды әлі шына кетсәме, мұна кетсәме деген ойым йоқ. Құдай нешік язған, нешік язғандыр. Әлбәттә сәхнеде болуым әйбәтірәдір енді. Шынки мен сәхне кішісі башқа іш білмейбіз бет енді. Біздің ғымымен барыбызда сәхне кішілі. Міне сіңілім Розияда енді қазір Аллаға шықыр неше жылылар бет енді. Россияның атқазанған артист кісі ұлда шушы дәрежеде. Барыбызда шушы сәхнекке біріккен кішілер біз. Оннан кете алабыз ма, нешік кете алабыз, білмейм. Әлі кетесі келмей әлі? Сәхнеден кетесі келмей. Келмей, сәхнеден кетесі келмей. Міне жырланмаған әлі біздің жыр деп әйтелер бейді. Міне сіз ойналмаған әлі менім рол деп әйтерге мүмкінлік бар ма? Менім қызығып қалған ролларым болды енді ол. Әмәләкен мен мақтанып әйті алам, өзімнің Аллаға шықыр ролдерден зарланмадым. Бек матур, етіл суаққа тұрырда қиттым беккәні ойнадым. Анансың, Құраш ана, әм аның балалары, Шулхат Искеткіш, Рәшті Ғалиш Мақсус, әлі тәржімесінде, біздік әйі, бізге берді ислам епі бұл өз татарымызны қыбылсын, татар халқыда ғымырын бет, мұна суғыш қырларында жоғалып қалған татарларымызда бар, мұна суғыш ненде афатқа кетірі, аңны тұрған болсын, деген классический тәржіме болмасын деп, мен аны халыққа яраклы етіп, мен аны Халилде болышты, балаларымызда болышты, мен аны тек бір өзімгіне түтіл, но көбісінді менім қолдан өздейінді ол. Мен әр шушынды ролларын ойнады мен күшілі характердағы, но Леди Магдетларын елер, аларын унесе келген едейінді ол, әмәлі әкем, ашта біздің режиссеріміз болмады бейтінді, анар біздігінің қойырға, анды Халил Атырлының ғымыр бойы қызыққан еді, сәхнәләрі бізнің болмауы, театр бенауы бізнің болмауы, бек қысқарлық қалды. Міне, Ислам епа, мен мақсус сұрау бермесем де, сіз әңгеме бойы жауапларығызда Халил, Халил деп ғылесіке аласыз. Халил абы нендей матурлықларыны көрмей қалды тағын? Халил бетенді ол суғыш шыр баласы, суғыш бомбастында қалғаннар алар. Алар бет, неге Финляндияға кеткен болғаны Гирвавадсы деп. Міне шында қойтқанда аларыны Ленинград яғына шығарып қалдыра аларда. Әнейләрі тіге қта қалған бұл әліп, машина яңадан бар баларға дейш бола. Финляндияға енді Ленинградқа кетіріп ұрғыта алар. Шушында жоғалалар алар. Екі ел неде үрі. Қабарсыз бұл. Қабарсыз бір қайда екенінді де білмейші. Бір ауыл қатынларына ұтыртып жебер әлер де, ұл қатын балаларын детсадқа әнеге есілі түгіледі нәрсегелі. Балалар үртіна. Балалар үртіна тапшығы да, мұна шушыннан алар балалар юғалалар. Әнке ел бір қызы білегіні, баласы білегіні қойтып керек, екі ұлында жоғалды ауыл, Ферей Табинада. Мұна шушында Халил, мен де кішкене шақта де, ұрысша, татарша білмейдім мен де, әнесе оның екі елдің сын үзіліп табайынды, әнке енді. Шуынан
ак халатлы нега кибетшеме ди не янда не сестрама эй шушлар янна барып ди йөрейдем белмейдем орышады. Мене ул шул хәтле аларны не итеп сөйли торган ие сыкранып сыкранып инде. Мен аны әнисе беләгенә яшәде инде ул әнисен карады инде бик тәрбияле бик акыллы булып үстенде ул ди әни менә сиңа хатын әй минем хатын исламия бу минем әни менә нишек уртак тел табасыз миңа килеп бір қашанда тауқ шығармағыз деп әйтейі бейінді ол. Енді біз анда шығарға, әнкей налып келгеш әрәхетлерін біз гастролға шап кетті, біз бір қашанда қайдап бірі ұспырлашу деген нәрсе болмады енді. Бек сабыр, бек ақылы еді. Міне, Халилге еңадан қайтам енді. Ол бұлай да етен болып өскен енді. Әйбәт оқыды ол, ол бітәлі университетларына да оқыды, қызыл дипломға бітірді, театралында шылай бітірген. Әйбәт ролларда әйбәт болды. Ол бік оңайсызлана еді, мәшілай, кіші ісілерінде қуыны беруіні. Я қыдам, қашан біздің өзі біздің квартирлар болыр екенде, қашан біздің бенабыз болыр екенде етірған еді. Хәр вақытта да. Әннансың енді біне қазір матур етіп ешегенде, Қарайлы исламия, қазір бейт, өзі біздің ие біз, дәйіқлі біз, өзі біздің бенабыз бар, деп шатлына еді ол. Міне, илер салдық, салмышта ертіміз бар, Нұраттан, шушынды ұлығайғаш, шушында тұрбыз, деп. Оның міне шулай рәхетлерін көре алмады ол аны. Теге, ол салды, түгіл біз кішіден салдырдық әлбетті, қазабы көрінмеді анырға. Неге, міне, бақшаны бек ератайын, бақшайын аны қиы. Жарар енді исламия дей. Салмышта дей, сен тұрысының бұл ұртта, мен өзімді кінде тұрмын дей. Міне шулай дейіп, әйтті дейді нені. Бек кішіліклі, бек итағатлі, бек тұры сөзлі дейді. Нешіктір әйтім енді. Ну, шәп артист еді. Менім әйвәт партнерым еді енді. Сағынасыз ма? Сағынам. Мені бір күн, бір қашан, мені бір күнді сейлемей қалған күн жоқ. Нек десең, ұрамға шықсам, менен татар қатыны, татар әбесі мұнымы, абай мұ, нешек, бабайын сағынасың мұ, бабайын сағынасың мұ, деп, татар тамашқашысына бек танылып қалды бейінде, Аллаға шықыр. Шыңа көре, бек нейтәлер, балаларда, мені мектеп балалары, мектепке барсақта, ауыларда әлі мені барып қайттық Майлер ауылына. Анда да мені барысы да сұрашалар. Олағына түгі, мен Саратовқа барып қайттық, Самараға. Анда Ульянскийға мені баруға жина біз. Теге Финляндияға бардық. Анда Финляндияда да аның нелері бар, білген кішілері. Мені неші кенет кетуі дей Халилдің дей. Хәм бір апа Байкировада ял еткенде, неден келген енді ол, Саратовтан келген бағай. Халилдің дей үлді дейіп, ішіткәш ұтырып тұрайым, орнымнан жығылып түштім ялғышты. Шул қатлы қырмәт етейім, шул қатлы ератайым мен сізіні, пар болуы ғызны дейіп әйтәләрі. Сағындырар, сағындыра. Ол мәне әлі ешегенде, теге ешесің бірге, мәне айырым тұрғаш енді аңнашыла екен. Бек ауыр, бек нешік. Неге Бәкірді ял еткенде, мен енді күлге қарадым, күлде екі ақ қыш езі бері гіл. Шошында ял етіп қайттық та, еге кіріліп кірдім бұш үй бетінді. Мәйтем Халил қайтыр шығып қаршалар, қайттың мұ қаршық деп гіл шолай дей етірған енді. Күнгіліме не келіп түшті шығыр. Ялғыз ақ қыш күлде дейлер көргенім ең ялғыз ақ қышына. Көргенім бар ғырғыр башын тұтып, күлді езген екі ақ қышыны. Бізді шылай парлап ездік дүния бізнің матур көлінде. Кенет күк-күк кіреді, ешін сұқты ақ қышымның ерек түріні. Мені қазір аңладым мен. Ялғыз езем, ялғыз үйлерді. Әй қыдайым, сабырлықлар бірші. Ялғызлықны женіп өтерге. Мені шылшы шиғырыны, мені тектім алды мені. Кімдір әйтіп тұра, мен шушыны язып алдым. Анарға жыр кейде язған, әлі бет алмадым, «Ислам епі, өзің жырлы алмайсың ма?» деп.
Фәрит Хатипов, кейде язған анарға. Мейтем қазір олай жырлый алмайым, шыл ол жырны жырласам былайда мейтем жырлайым. Кейін жыр ойнап көрсетті де жыларға тұтындым. Мені шушын дей, нені, хайын сағынам. Исламия па... Әлі біздің бейді бірге жырлап қалған менде матыр жырларымыз бар. Әлі яры записымыз бар. Мені шушынырға да күңілім толғанда шушыны қоямда мен и рәхәтләніп таңлайым. Исламия па, зұр рахмат сізге. Бұлғаныңыз үшін. Юрген юлларығыз қар вақыт оң болсын. Балаларығыз сізнің қар вақытта енешеде болып, сіздің ялғызлығыңызны сездірмесінлер еді. Гәршаны көтеру ауыр болса да. Хәм енді сізні, әлі тамашашылар, ұзақ йыллар сәхнеден көріп, қызурланы раясын еді. Рәхмет сізге. Амин. Бік рәхмет өзігізді шушылай шақыруғыз үшін, мені шақыруғыз үшін. Мен әлтегі ялғыз төгіл, балаларым, анықларым бар. Әмелекін, нұқ тұрмыш шулайын деп, нешлепте болмай. Рәхмет. Шақырғыз үшін рәхмет.